Елдің 11 өңірінде өрт қаупы күшейет, бұған аптап ыстық түрткі болуда. Ал 9 аймақта төтенше өрт қаупы сақталады. Олар Түркістан, Ақтөбе, Қызылорда, Алматы, Маңғыстау, Жамбыл, Абай мен Ақмола және Жетісу. Қазгидромет мамандарының алдағы күндерге болжамын инженер-синоптик Алтынзер Есбосыновадан білсек, ол қазір бізбен тікелей байланысты. Алтынзер, амансыз ба? Сізді тыңдап тұрмыз. Қайырлы кеш. Қазір Семей қаласында бізде ауа-райы жауын-шашынсыз болып күтіледі. Және азаған болыпты. Желдің жылдамдығы 6 метр секунд. Бүгінгі күнге арналған ауа-райы болжамы бойынша күннің соңына дейін жаңбырдың аяқталуы күтіледі. Және желдің жылдамдығы 7-12 метр секунд болып келеді. Ауа температурасы қазіргі сәтте 21 градус жылы болып келеді. Және 11-12 маусымда қала бойынша жауын-шашынсыз ауа-райы күтіледі. Желдің жылдамдығы 9-14 метр секунд, және ауа температурасын түнде 11-13 градустан 10-12 градус жылыға дейін, ал күндіз 23-25 градустан 21 және 23 градус жылыға дейін төмен дейді. Ал Абай облысына келетін болсақ, ауа райы бұлтты, облысының солтүстік, оңтүстік батысында орталығында желдің екпіні қазіргі сәтте 15-17 метр секунд, ал ауа температурасы 18 градустан облысының оңтүстігінде 37 градус жылыны құрайды. Алтынзер, көп рахмет ақпаратыңызға. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз.